Ақтөбе облысын мекен еткен 90 ұлттың бірі болгарлар елімізге 20-шы ғасырдың басында көшіп келе бастаған. 1910 жылы Сарықобда өзенінің бойында салынған болгарка ауылында бүгінде 600-дей адам тұрады. Қазақстанды өз отанымыз деп санайтын болгарлар өздерінің ұлттық салт-дәстүрлерін ұлықтау мақсатында ауылдан музей ашты. Болгар ауылында ашылған болгар мәдениетінің музейінде бірнеше экспозиция жасақталған. Музейде қазақ даласына алғаш қоныстанған болгарлардың сол кездегі тұрмысы, тыныс-тіршілігі барынша шынайы бейнеленген. Ауылдықтар жәдігерлерді ел болып жинадық дейді. Был оборудован на кухне у болгар. Мына бұрыш болгарлардың кәдімгі ас үйінің көрінісі. Болгарлардың сәкісі пат деп аталады. Мынандай палаталар болгарлардың ұлттық жәдігері. Дюзен деген тігін машинасы арқылы қолдан тігіледі. Әрбір үйде саланагач деген мынадай бесік болған. Ауылдағы ғасыр бұрын қазылып шегенделген тас құдық пен жертөле және шағын қамал келушілердің зор қызығушылығын тудыратын көрінеді. Құрылыс кезінде шеге мен басқа да құрылыс материалдары қолданылмаған. 100 жыл өтсе де сол қалпында сақталыпты. Туған өскен жеріміз Қазақстан. Кіндік қанымызған жерімізге сол осы мұражайды ауылға ашылып жатыр. Әлдеде бұған тағы да қосылар, енді ауылдан жинап халық көргесін әкелер, ата бабадан қалған заттарын үйде. Жеріміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, мемлекетіміз Қазақстан гүлдене берсін. Тату болып тұрайық ауыз бірлікпен. Облыстағы алғашқы музей үйдің ашылу салтанатына Ресейден арнайы келген меймандар Қазақстанның ұлтаралық және конфессияаралық қатынастағы оң тәжірибесі бізге де үлгі дейді. Алған әсеріміз керемет. Қазақстанның ұлтаралық татулықты сақтауы бүкіл әлемге үлгі десем артық болмас. 100 жыл өтсе де болгарлардың әні биі жалпы тұрмысының сақталуы осы саладағы атқарылған мол еңбекке байланысты деп санаймын. Ассамблея жылында ашылған болгарлар музей үйі ұлттар достығын одан әрі нығайтуға да сеп болмақ. Алдағы уақытта бұл жерде ауқымды мәдени шаралар ұйымдастыру жоспары бар. Жақсыбек Кемал, Бақыт Жәнедегеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.